da көп қателігім, мейіріммен мәпеледің, өсиетпен үрге тартып қасиетке жетеледің. Асқар таудай арқа сүйер осындай жан әкем менің, осындай жан әкем менің. Алтын адам, жан әкем алтын адам, алтындайын жарқ етіп жарқыраған. Ән арнады дөбірені думаныңа, ол қыздарың ниеттес халқың саған. Алтын адам, сая болған бәйтерегім, бәйтерексіз қайтер едім. Бізді ойлап елеңдедім, теңіздейін тереңдедім. Асқар таудай арқа сүйер осындай жан әкем менің, осындай жан әкем менің. Алтын адам, жан әкем алтын адам, алтындайын жарқ етіп жарқыраған. Ән арнады дөбірені думаныңа, ол қыздарың ниеттес халқың саған. Алтын адам. Алтын адам, жан әкем алтын адам, алтындайын жарқ етіп жарқыраған. Ән арнады дөбірені думаныңа, ол қыздарың ниеттес халқың саған. Алтын адам, алтын адам.
Құрметті қадірменді алыс жақыннан келген бүгінгі міне жақсы ниеттеріңіз қабыл болсын. Атамызды еске алып, бүгінгі міне ұлдары, қыздары, тағы да келін, күйеу балдары әрқашанда құрметті ағайын өз орындарымызға жайғасып отырып алсаңыздар, бісміллә деп бүгінгі жақсы ниетті бастайық. Ла илаха иллаллах Мұхаммед Расулаллах. Құрметті қадірменді ағайын, қанеке шамал құлақ түріңіздер. Қадыр Мырза Али бұлай деп бастайды ғой. Адам дүниеге келеді. Өйткені қинайтын адамдар бар. Адам дүниеден жылап өтеді. Өйткені қимайтын адамдар бар. Бүгінгі міне ағайын туысқандар жақсы ниетте атамызды бір еске алып, құрметті ағайын, бүгінгі міне Құран бағыштаймыз деген ниеттеріңіз қабыл болсын. Олай болса, Жүзбаев Бұрхан атамыз 1925 жылы қаңтар айында Тәуелбай өлкесінде Керізбұлақ ауылында дүниеге келген. 7 өлікке жан берген, 7 рудың ішінде құрметті ағайын кердері руынан. Бір жар қызы Балшекер анамызбенен 1947 жылы бас қосыпты ағайын. 6 ұл, 5 қыз дүниеге келген. Әрқашанда 54 жыл отауласқан екен. Мен қысқада нұсқа таныстырғаным болар. Олай болса, құрметті бүгінгі келген жамағат, жақсы ниетке келіп отырсыздар, астан дәмнен алыңыздар, ниеттеріңіз қабыл болсын. Ақиық ақын Мұқағали Мақатаев айтады ғой. Неменеңе жетістің бола батыр, қариялар азайып бара жатыр, бірі мініп келместің кемесіне, бірі жағада тұр, қарада тұр деп. Бұл өмірдің заңдылығы, ұрпағы бар адам ешқашанда өлмейді, өшпейді ағайын. Олай болса, рұқсат беріңіздер, бүгін міне Асылбек Наиб имам бісмілләсін келтіріп, бір Құран бағыштап бастасақ ағайын. Жүзбайұлы, Бұрхан атамыз. Мәтіңіз бен ұстайы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب Алла Тағала сенің разылышын оқылған осы Құраннан болған сауапты ең алдымен ардақты пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам рухына бағыштадық және де оның отбасына, сахабаларына және де дүниеден өткен барша пайғамбарларға, барша әулие, әмбие, барша момын мұсылмандарға бағыштадық. Және де осы Құранды оқуға себепкер болған арнайы Жүзбай ұлы Бұрхан Біржар қызы Балшекердің рухына бағыштадық. Я Раббым Алла Тағала олардың қабірлерін жайлы етіп, жәннат бақшаларын көруге нәсіп ет. Қабір азабынан, тозақ отынан сақтай көр. Осы дүниеде біліп те білмей істеген үлкен әрі кіші кінәлер болса, бүгінгі қасиетті жұма күні Ғафур Рахман сипатымен кешіруге нәсіп ет. Я Раббым Алла Тағала осы оқылған Құрандармен қабірлерін нұрландырып, топырақтарын түрқай ет. Қиямет күні пайғамбарымыздың шапағатында өзіңнің рахымына ие болып, амал дәптерлерін оң жақтан алуға нәсіп ет. Я Раббым Алла Тағала және де Я Раббым Алла Тағала осы дүниеде олардың артынан салиқалы, олардың артынан қалған ұрпақтарына, туған туыстарына, жақындарына Я Раббым Алла Тағала береке бер. Не берсең де қайырмен бер. Екі дүниенің абыройын, екі дүниенің бақытын бер. Олардың бастарына амандық, дендеріне саулық, жүректеріндегі имандарын кәміл ет. Я Раббым Алла Тағала бастарында қиындықтар болып жатса, қиындықтан арылтып жеңілдігіңді бер. Ауру сырқаулар болып жатса, дерттің ізі қалмайтындай өзің шипанды бергейсің. Өзің рахымын алып көрінетін, көрінбейтін бәле жаладан сақтағайсың. Осы жерде қол жайып отырған адамдардың көкейлерінде жүрген қандай да дұғалар болса, дұғаларын қабылдыққа жаз. Я Раббым Алла Тағала арман мақсаттар болса, сол арман мақсаттарына аман есен жетуге нәсіп еткейсің. Я Раббым Алла Тағала және де осы жердегі қол жайып отырған адамдардың артынан салиқалы, иманды дұғалар қабыл болатын, біздің еліміздің туын желбірететін, біздің еліміздің атағын шығаратын ар намысты азамат пен азаматшалар туларын нәсіп еткейсін. Аллахумма салли وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. قبول olsun. Ал ендеше бүгін міне құрметті ағайын еске алу кеші болғаннан кейін естеліктен көзін көрген кісілер жарым ғасырдың шамын жаққан әкелерімізден бір ауыз құрметті ағайын тілек тыңдайық. Қадірменді жамағат, ең бірінші мынау бүгін жеңістің 80 жылдығы барлығымызға мерекелеріңіз құтты болсын. Мерекеде мерекеге аман есен жетіп жүре берейік, еліміз тыныш болсын, заманымыз тыныш болсын. Екінші мынау ағайындар уақыттарыңызды қиып
мына Бұрхан ақсақалға Құран бағыштауға қосылып ниет етіп келгендер, ниеттеріңіз қабыл болсын. Алла сіздерге тек жақсылық жазсын, қадамдарыңызға нұр жаусын, аман болыңыздар, сау саламат болыңыздар. Ендігі Бұрхан ақсақалға айтып кететін болсақ, ол кісі 1925 жылы туылса, 1943 жылы әскерге алынған, сонда 18 жасар жас өскелең жігіт болған. Қазіргі 18 жасар балдарды бір жаққа жіберсек, ізінен сол не болды деп қорқып отырамыз, ол кісілер соғысқа аттанған сон. Ал енді бір не бар, интернеттен көріп мен бұл кісіні іздеп, Жүзбаев Бұрхан деп. Ол кісінің бір ерлігін жазған екен. Варшава мен бір қаланың ортасындағы үлкен күре жолда, үлкен шайқас болып, сол жерде минометпен, артиллериялық снарядтармен атып атқанда, 44 жылы сонда Бұрхан ақсақал 19 жасар жігіт, сол қырғын соғыста 5 жауынгер, жараланып жатқан жауынгерді алып шыққан, жаңа соғыс майданынан. Сол үшін ол кісіге за боевые заслуги деген медаль берген. Қазақ болғасын, орыс болғанда орыс сондай істесе, оған бірден Герой Совет Союзы беретін еді, Совет одағында. Сонда Бұрхан ақсақалдың істеген ерлігі ол Совет одағының батырлығына сәйкес келетін ерлік. Екіншіден, Бұрхан ақсақал елімізге кеп қанша жыл Карл Маркс совхоз дейміз ғой енді, Керізде жақсы қызметтер істеп, үлгілі аға болды, үлгілі ата болды. 11 баланы тәрбиелерді, соларды аяқтандырды, үй қылды. Міне, әрбір бізде кейінгі өскелең ұрпаққа үлгі болатын адам осындай болады. Еңбек жолын Екібастан білесіздер, бухгалтерияда істеп, Керіздегі совхоздың бар несін ешқандай дау, ешқандай айқай шусыз, басқасыз бәрін атқарған адал азамат екенін көрсетті. Енді тілегіміз мынау бәріміздің бүгінгі мына ниетіміз қабыл болып, Аллана кешірімді, Алла тағала біліп, білмей, Бұрхан ақсақалдың жасаған күнәларын кешіріп, алдынан жарылқап, артының жақсылығын жазсын. Бұрхан ақсақалдың ұрпақтары Бұрхан ағамыздай өнегелі, еңбекқор, адал азамат болсын, елінің азаматы болсын. Аман болайық, еліміз аман болсын. Міне осы бүгінгі беріп атқан аз, басқаларда жұқпалы болып, басқа ағайындар да әке шешесінің осында еске алып, Құран оқытып, көпшіліктің батасына ие бола берсін. Сау саламат болыңыздар, аман болыңыздар. Рахмет аға, айтқаныңыз келсін. Ниетіңіз қабыл болсын. Тағы да сөйлейтін кісілер бар ма осында? Құрметті ағайындар, міне бүгін Бұрхан ағамыз бен Палшекер апаның ұрпақтары, балалары, немерелері, қыздары ұйымшылдық көрсетіп, бас қосып, мінекей бізді шақырып Құран бағыштайын деп отыр екен. Менің айтарым, мінекей осы бүгінгі астарыңыз қабыл болсын. Оқытқан Құрандарыңыздың сауабы тие берсін. Бұрхан аға мен Палшекер апаның жатқа жері жайлы болып, пейіште болсын деймін. Біз мінекей осы Бұрхан ағаның семьясымен араласып тұрдық, бір ауылда өстік. Өзіміз жас болсақ та Бұрхан ағаның әңгімелерін естіп өстік жиын тойларда. Кейінден мінекей мен шешем айтып отыратын еді, Палшекер атақты Қарабазар атаның қызы болса, туған қызы. Мен өкіл қызымын. Сол семьяма араласып тұрыңдар деп. Өкінішке орай менің шешем ерте кетіп қалды. Одан кейін мінекей Құдай қосып, мінекей Бұрхан аға мен Палшекер апамен құда болдық. Құда болғаннан кейін де менің білетінім
Бұрхан аға үйге келіп әдейілеп жағдайымызды сұрап, көшеде кездесіп қалсақ жағдайың қалай деп өзінің ақыл кеңесін беруден жалықпайтын еді. Сөйтіп қарап отырсам, тек маған емес, бүткіл ауылдағы сондай өзіне кейінгі ұрпақтарға ақыл кеңесін беріп аянбайтын кісі екен. Кейін мінекей Жеңісбекпен, Зоямен қатар біргестік. Бұл кісінің балалары Қожабекпен, келіндері Айсарамен, Зоя бейшарамен мектепте біргістедік. Бұл кісінің ұрпақтары да мінекей Мұратбек аға бүкіл ауданға басшы болды. Полатбек аға Саққозға басшы болды. Соны осындай Бұрхан аға мен Пәлшерік апаның тәрбиесінде көтерген балалары осы кісілердің бүкіл Тәуелбайға танытты деп ойлаймын. Сондықтан тек қана осы Керізге жаңа шаруақ емес, бүкіл Тәуелбайға танымал тұлға. Сондықтан мінекей осы Бұрхан ағаның қазіргі балаларына, немерелеріне, шөберелеріне амандық тілеймін. Өмір жастары ұзақ болсын, бүгінгі ниеттеріңіз қабыл болғай. Әумин аға, айтқаныңыз келсін, қабыл болсын. Құрметті ағайын, астан дәмден алып отырыңыздар. Алла бұйыртса, қазір бір 5-10 минутта ыстық тамақта келеді. Дүниеде не қызық, бала егер сүймесең деп, құрметті ағайын бүгінгі міне ұл мен қызды дүниеге алып кеп, немере шөберені құрметті ағайын арқашында ұрпағы жалғасып, ұлықпан мың жасамаған, ұлықпан ұрпағымен мың жасаған. Бірде ұлы жүздің биі Төле бидің атасы Әнет баба құрметті ағайын сол кезде Төле би 7 жаста екен. Бір қайтыс болған кісіні сүйекті қонақты жер қойына тапсырайын деп бара жатса сұраған екен. Балам барып сұрап кел. Тірі адам ба, өлі адам ба деп. Сонда барып сұраса, ішінде бір ақсақал айтқан екен, кім сұрады деп. Әнет бабам сұрады. Содан кейін баяғы жерге қойынға тапсырғаннан соң келеді ғой. Сіз бұл сұрағыңызға біз түсініп тұрмыз ау, жастар түсінбей тұр. Осыны айтып беріңіз десе, ұрпағы бар адам еш қашанда өлмейді. Ұрпағы бар ма, жоқ па деп сұрадым деген екен ағайын. Әрқашанда оқыған Құран атамызға тие берсін. Байлықта басқа да түкті емес демекші, дүние өтер зымырап, дүние құмар зұлымдар, дүние жияр көбірақ. Сол бүгінгі дүниеде басқа да бір тиын болып қалады деген қазақта сөз бар ғой. Олай болса құрметті ағайын, естелік, бағана мен таныстырып, оқып тұрып айтып берейін дегем, бірақ экраннан көзімен көргенге жетпейді дейді. Олай болса мына қазір тілме айтқанда мына слайд-шоу дейді ғой құрметті ағайын. Сол қазір бүкіл атамыздың өмір баяны, ұрпақтары, суреттері, ол кісінің кім болғанын баршаңыз көз салып отырыңыздар. Олай болса қоса қойғаным. Асқар тау әкешім, өмірдің көрген талай жол торабын, әкеден кім аяйды қолда барын, әкенің ақ тілегін өтеу парыз, мен бүгін әкемді айтып толғанайын. Асқар тау әкеміз Жүзбаев Бұрхан 1925 жылы қаңтар айында Тәуелбай өлкесінің Керізбұлақ ауылында дүниеге келген. Отбасында 2 қыздан кейінгі жалғыз ұл. Руы 7 рудан шыққан кердері. 1943 жылы 18 жасында Ұлы Отан соғысы Қызыл армия қатарына отан алдындағы борышын өтеуге шақырылады. Варшава, Белосток тас жолы үшін шайқаста қатардағы жауынгер Жүзбаев Бұрхан батылдық пен ерлік көрсетті. 1944 жылы тамыз айының 21 күні тас жолындағы шайқас кезінде жаудың күшті оқ жаудырғанына және өмірге қауіп төндіргеніне қарамастан 5 жараланған Қызыл армия әскерін шайқас алаңынан алып шығарды. Мынау шалғанда, самайды қырау шалғанда, жол өткен сайын майдангер, қатарын сиреп қалғанда. Ардагері сол ағалар, ұрпағын әркез бағалар, есімін
Әкеміз майдандағы естеліктерін, соғыс туралы айтқанды ұнатпайтын. Немерелеріне әрдайым, ондай сұм соғысты сендер көрмеңдер, замандарың бейбіт болсын деп отырушы еді. Ондағысы соғыстағы сұмдықты, қатыгездікті білмей-ақ қойсын дегені болар. Әкеміз Ұлы Отан соғысының ардагері еді. Жастайынан ел үшін еңбек етіп, қиын қыстау заманда қолына қару алған. От пен оқтың ортасында жүріп, отанын қорғады. Елге оралғаннан кейін де соғыстан қажыған елдің еңсесін көтеруге аянбай кірісіп кетті. Бейбіт өмірдің құрылысына белсене араласты. Ешқашан қиындықтан қашпаған, адал еңбегімен көпке үлгі болды. Еңбек ете жүріп, білім алды. Туған жеріне еңбек етіп, өзінің адалдығы мен еңбегінің арқасында ел ішінде абыройлы, сыйлы адамға айналды. Әкеміз білімнің бағасын терең түсініп, Ташкент қаласындағы оқу орнына түсіп, есепші мамандығын меңгерді. Талапты да еңбекқор мінезімен оқу. Ең жақсы қасиет киеңнің шыңына арнадым алғыс тағзым. Еш мектеп жете алмас құнына ең мықты ұстазым. Аңсайды ұлына әр әке, елде жоқ бақ қонғанын. Жетеді мен үшін жан әке, сөздей ақ болғаным. Әр қашанда биік көретін мен басқада. Менің әке, ең жақсы адам. Менің әке, ең жақсы адам. Әкеміз тағдыр қосқан жан жары, аяулы анамыз, бір жар қызы палшекермен бас қосып, үлкен әулеттің негізін қалады. 11 перзенттің әкесі атанып, әр баласына мейірім мен тәрбие, адалдық пен еңбектің қадірін үйретті. Үйіміз әрдайым ынтымақ пен ырысқа толы еді. Балаларының білімді, саналы азамат болып өсуіне бар күшін жұмсады. Әр баласына ең бастысы адал болу, еңбектен қашпау деп үнемі өсиет айтатын. Өзінің бар ғұмырын туған елінің гүлденуіне арнады. 40 жылдан аса есепші қызметін адал атқарып, елдің дамуына орасан үлес қосты. Әр ісіне жауапкершілікпен қарап, әр сөзіне берік болды. Әкеміз ұл қыз өсіріп, бәріне тәлім тәрбие берді. Немерелерінің ардақты атасы, әулеттің қазыналы қариясы болды. Әр сөзі, әр іс-әрекеті ұрпағына өнеге. Жарық дүниенің ең асылы, жүрегіміздің мәңгілік шуағы, біздің аяулы анамыздың мейірімі мен даналығы, төккен тері мен сарқылмас махаббаты жүрегімізде. Ол төзімділіктің, сабыр мен мейірімнің шынайы символы еді. 11 баланы аялап, үлкен жүрекпен өсіріп, әр қайсысына өмірдің жолын салып берген ардақты жан. Оның әр ісі, әр сөзі бізге аманат. Енді сол аманатты көздің қарашығындай сақтап, асыл анамыздың есімін ұрпақтан ұрпаққа жеткіземіз. Киелі қоныс мекені, әр тасын түртсең тарихтың сырын шертеді. Болашағыңа оң бағыт сілтеп тұрғандай, керілген таулар ауылдың сәні көркеді.
жаттап бойтұмар еттім мен сені, бойтұмар еттім мен сені. Жаныңды баурар ауылдастардың әлемі, қырларда толған қызғалдақ қандай әлемі. Қоз құйрық пенен келбегің қандай тәтті еді, балалығымның таңдайда қалған бал дәмі. Кереге таулы керіз бұлағым еңселі, өзіңе қарап түзетіп өстік еңсені. Балалық шақтың бал дәурен өткен құт мекен, жадымда жаттап бойтұмар еттім мен сені, бойтұмар еттім мен сені. Ата салтынан жаңылмай ауыл аймағым, бабадан қалған сақтаған дәстүр қаймағын. Сапырып шұбат өсірген дала келесі, өрбіткен әри ботасы ленен тайлағы. Кереге таулы керіз бұлағым еңселі, өзіңе қарап түзетіп өстік еңсені. Балалық шақтың бал дәурен өткен құт мекен, жадымда жаттап бойтұмар еттім мен сені, бойтұмар еттім мен сені. Хорезмнің ең даласын жайлаған, сауын-сауын биелерін байлаған, үйір-үйір жылқыларын айдаған, қылыш найза айбалтасын қайраған. Жетірудың ішіндегі кердері ру таңбасын байрақ қылып байлаған, өсерменен шүйденігім білмейді, батыр емес деп айтасың қай бабам. Кердері рухты бабам, батыр бабам, кердері жыршы бабам, ақын бабам, кердері жайсаң жұртқа жақын бабам. Өзіңмен қайсарланам, батырланам. Таңбамыз бір әлем сыйған тостаған, сондықтан да бір әлеммен дос болам. Бір сөйлесем жеті руым қостаған, қонысым бар арал жақтан бастаған. Қобда елек өзендері мекенім, жар жайлауым жауаяғы баспаған. Бұқар беті, Самар беті жайықтым, ежелден ақ қоныс болған астанам. Кердері рухты бабам, батыр бабам, кердері жыршы бабам, ақын бабам, кердері жайсаң жұртқа жақын бабам. Өзіңмен қайсарланам, батырланам. Әкеміз бүгінде арамызда болмаса да, оның өсиеті мен өнегесі, парасатты жолы бізбен бірге. Ол кісінің маңдай терімен, әділетті сөзімен, сабырлы мінезімен қалыптастырған құндылықтары ұрпағының жүрегінде өмір сүріп келеді. Біз Бұрхан ұрпағымыз. Бұл сөз біз үшін тектіліктің емес, үлкен жауапкершіліктің де белгісі. Бүгінде ұрпақтары әртүрлі салада еңбек етіп, өмірдің сан тарау жолында адал жүріп келеді. Арамызда заңгер де бар,
есепші де, ұстаз да, темір мен ағашты тілдестірген ұста да бар. Он саусағынан өнері төгілген, заманауи білім мен дәстүрлі тәрбиені қатар ұстанған қабілетті немере шөберелері Бұрхан атаның ұрпағы екенін мақтанышпен айтып жүр. Әкеміздің жүріп өткен жолы біз үшін темір қазық. Әр ісімізге ол кісінің салмақты сөзі мен сабырлы болмысы бағыт береді. Біз әкеміздің абыройын жоймай, есімін биік ұстауға тырысамыз. Себебі ұрпағы барда әкеміз тірі. Оның рухы біздің жүрегімізде, ал аты тарихымызда. Айтқан ақыл, салмақты сөзің мақтан, бастаған парасатқа. Жүрміз әлі жан әке, өзің жаққан, жылынып сол ошаққа. Әкеміздің рухына арналады. Ал құрметті ағайын, үлкен ас тартылып жатыр. Баршаңыз астан дәмнен алыңыздар. Ерекем нараға дайындап алайық. Шеймейін өзіміз. Орнымызда. Нұреке? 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 Сонда салып беремін әже. Сонда бар ма? Микрофон ұстайтын. Маған бер, айтып бер. Ана микрофон алып шыққан. Бірдеңе деп атқан кісі. Қазір мен уақытмен беремін. Қазір бір әннен кейін. Қазір апап беремін сізге арнайы. Қазір әлі уақыт көп. Ал құрметті ағайын, бісміллә деп етке қол салайық. Астан алыңыздар. Дәмнен алыңыздар. Ал құрметті ағайын, ауыздарыңыз дәмде, құлақтарыңыз әнде болсын. Біздің міне сыр елінен құрметті ағайын, жалғыз тұяқ деп кейде әзілдейміз ғой. Сол секілді бүгін мына Ерлан ұлдарыңыз бар. Қара тамырдың ұлы Бекмұратов Ерлан бауырымызды, досымды ортаға шақырайын. Баршаңыз термеге құлақ салыңыздар, құрметті ағайын. Ардақты ағайын, мына оқытып атқан құрандарыңыз, беріп жатқан дұғаларыңыз Алла қабыл етсін. Мына Базар атамыздан бір-екі ауыз терме орындап берейін. Аңлағандарға алыс жол, жер менен көктің арасы, өткен күнді бол жатқан ғалымдардың санасы. Бақсы бол жүр әркімдер, қойға бір толсау қорасы, мал жинаған қарымбай, болмаған халық тобасы. Қызыл тілдің бәйгесін өз қолыммен тарқаттым, жоқ қой ешкім таласы. Қашүйріктің белгісі, құлағын тіктеп қаранған, қас батырдың белгісі, тоқтамай өтет араннан, қас сұлудың белгісі. Түрмемен белін буынып, ақсабымен жуынып, қиғаштап шашын таранған, мал жұдамайт қыс күні. Қара түлей шұбардан қалыңға сасаң қайтарып, аң кетпейді-ау қыраннан. Адам боса көңлінде болмай қалмайды бір әрман, өздеріңдей тұмар ем мәжілсінде сөйлеуге, жақсының басы құралғы. Әуелі базар атандым, 16-да жасымда, бай көкшенің асында, содан бері келемін сыпайының қасында, қане бір шыққан кезі. Тереңдігім теңіздей, қайратым қоңыр өгіздей, халқымның аузын тұшыттым, сере шыққан семіздей.
дауысым кетті алысқа жиреншенің өзіндей ешкім ара тұрған жоқ несібемді жегізбей бір есіткен сөзімді тарқамады құмару ғашық болмақ па сегізеу үріп салған қуғарын үріп бір салған қуғарын дәрияға батпайды түбі туыс байтақ ел бірін бірі сатпайды айнала біткен көкшілен ортасы бұлақ қатпайды асып туған білімді тереңге найза сатпайды назбедеу аттың белгісі қойшы мінген жабыға қайрылып келіп шаппайды жақсайғырдың үйірін саяға саншы жоқтайды бүлгіні бұзған орынсыз ау жұлқынып пайда таппайды жігіттіктің епкіні қаптаған қара дауылдай күркіреп соққан көктемгі қара нөсер жауындай тұтылсаң берік тозбайтын көдері қылыш бауындай аңсары ауыр сол дәуір әркім бір жеңсіп болады жаңа піскен қауындай басылады сол дәуір бірте бір күні мұнарланған сағымдай желдей зулап басыңнан бәйгатының шұбалған алладан ағор келгенде батырлар тұрмас бағынбай жаһанды жалғыз билеген патшалар тұрмас тағында айтулы дұшпан мысалы аңдысып тұрған көзімнің қарасы менен ағындай мен сіздерді сондықтан көрмесем халқым жылынып шыдайын қайтып сағынбай ассалаумағалейкум немерем мен шөберем сендер менен көктеймін сендер менен көгерем сендер менен көркендеп сендер менен көбем ау сендер аман болсаңдар мен қартайып не өлем правам жоқ өлуге асқақтатып әнжырды жазуым керек атыңды қойып әлпештеп бесігіңе бөлегем керек болса нар болып арқамды тосып шөгерем қолымда тұрса тағдырың жақсылығын әлемнің ей алдарың ой төгерем ау ата менен ананың біреу ақ қой тілеуі ең алдымен балдырған үлбілдеп соққан жүрегі бал мінезді бала ғой сонан соң барып оқитын біліммен өрнек тоқитын үлкен қала ғой соларға бергей тыныштық соларға бергей туыстық құшағы кең қойным отанбай ана ғой ау тілейтінім екінші осыларға өмір бер келегей теңіз шалқыған көнермейтін көңіл бер жұқармайтын жүрек бер мұқалмас мықты білек бер аспанға самғар түлектер отырыңдар ағайын қолдарыңды жайыңдар ей қабыл болсын ей тілектер қабыл болсын рахмет. Құрметті жарым ғасырдың шамын жаққан ағаларымыз, мына жақта үлкендерімізден сөйлемей қалған кісілер болса, бір ауыз тілегін айтса. Ассалаумағалейкум, жиналған қауым. Мынау енді
Теміртау қаласының ортасындағы үлкен зәулім ғимаратта мынау Бұрхан атамыз, құдамыздың балдары жиналып, ата-анасына ас бергелі отыр екен. Енді мынау пайғамбарымыздың хадистерінің бірінде айтады, ата-ананың разылығы Алланың разылығы дейді. Ата-ана разы болса, Алла разы болады екен. Ертеде екі жігіт, екі бала бір ауылда құлынтайдай тебісіп бірге өседі. Бір күндері екеуі ауыл молдасынан тіл сындырады. Онан алыстау қалаға барып білім алады екен. Одан кейін алыс араб елдеріне барып жоғарғы діни оқуды ойдағыдай бітіріп шығады. Сонда екеуі бір-біріне айтып жатыр екен, енді не істейміз, не қыламыз деп. Сонда бірінші айтыпты, менің ауылда қартайған әке шешем бар. Мен осы оқуды бітірдім, барып сол әке шешеме келін түсіріп, ұрпақ өрбітіп, қолдарын жылысуға малсам деймін. Екінші айтыпты, пайғамбарымыздың хадисінде айтылған тал бесіктен жер бесікке дейін білім ал деген. Мен таудағы үңгірге барып, дүниедегі кітаптардың бәрін алдыртып, білімімді жетілдірем депті. Сол бойынша уақыт өтеді, жаңағы екінші таудағы үңгірде жатып, дүниедегі кітаптардың барлығын жинап, тауысып, білімді болып, асқан ғұлама болып шығады. Сонда білімділігінің арқасында жан жануардың тілін түсінетін жағдайға жетеді. Өмір өте береді, бірінші жігіт үйленіп, енді ол да қартаяды. Бір күні жаңағы екінші ғұлама таудағы үңгірде намазын оқып жатса, сол үңгірдің аузындағы бұтаға қонған екі торғай шықылықта бір-бірімен сөйлесіп жатыр екен дейді. О, мынау дүниеден хабары жоқ, досы дүниеден өтті, мынау әлі білмейді. Сонда анау бірінші жаңағы ғұлама жайнамазды жинап келсе досының ауылына, сыртта 6 баласы тұр екен дейді, дүзіліп. Сонан келіп құшақтап, көңіл айтып, болғасын айтып жатыр дейді. Мен бұл дүниеде ұтылған екенмін, сенің әкең ұтқан екен депті. Сонда балдардың біреу айтыпты, қалай, сіздің атыңыз дүниеге танымал, сіз танымайтын адам жоқ. Менің әкем қарапайым болды десе, сенің әкеңнің ұтқаны ұрпақ өрбітті, артында ұрпағы қалды. Мен өлсем, менің амал дәптерім жабылады. Сенің әкеңнің артында 6 баласы бар, Құран оқытатын адам бар деп жылаған екен. Сондай-ақ мынау Бұрхан атамыздың артында қалған ұл қыздары, мінекей сіздер елдің басын қосып, осындай үлкен әйтеуір кең сарайда ата-аналардың ырзалығы үшін Құран бағыштатып отырсыз. Оқытқан Құрандарыңызды Алла қабыл етсін. Бақытты болыңыздар, немере шөберенің қызығын көре беріңіздер. Әумин, айтқаныңыз келсін, қабыл болсын. Ал енді ер кісілер ренжімейді шығар. Мұнда үлкен апаларымыз отыр, аналарымыз отыр. Дүниеде кім күшті, ана күшті, талай адам ананың сіні ішті. Аналарды құрметтеп бас иемін, аналармен гүлденген жердің үсті деп. Бүгін апаларымыздан да бір ауыз тілек тыңдайық. Сіз кім боласыз, апа? Көпке өзіңіз таныстырып жіберіңіз. Неке бүгін құрметті неке Бұрхан ағам мен Пәлшегір апамның неке қазір өмірде болғанда 100 жасқа толады екен о кісілер. Сол кісілердің құрметіне, рухына неке балалары бүгін ас беріп, Құран бағыштап жатыр. Осы Құран қабыл етсін, Алла қабыл етсін. Мен өзімді таныстырсам, мен Бұрхан ағай мен Пәлшегір апайдың құдашасы болам, туған құдашасы. Бұрхан ағай мен Пәлшегір апайдың көзіміз көріп, балаларыменен бірге ойнап, бір ауылда, бір көшеде, бәріміз бірге арқа жарқа боп жасаған адамдармыз. Әкеміз бен шешеміз бенен дуздамдас болып,
қатарлас өмір сүріп, мінекей ізі құдалықпен жалғасқан. Бұрхан ағай мен Пәлшегір апамның 11 баласы болса, соның бір баласының келіншегі, келіні, яғни менің өзімнен кейінгі Оразгүл деген сіңілім. Бұрхан ағай мен Пәлшегір апайдың Кенегес деген ұлы, менің сол сіңілімнің күйеуі, менің күйеу балам. Бұрхан ағай мен Пәлшегір апай өте жақсы, өз ортасында құрметті, ауылымыздың қадірлі отбасы болған. Неке сол Бұрхан ағайдың өз басы, мысалы, жұмыс істеп, елге қызмет қылып, неше жыл ауылдың сапқоздың бухгалтериясын басқарған адам. Өмір жолдары өте жақсы, отбастары үлгілі. Өзі Бұрхан ағайды алсақ, ең сыпайы, жақсы мінезіменен, сыпайылығы мененен сондай жаңағы үлгілі адам деп айтсам қабылдаймын. Пәлшегір апам болса, өте сабырлы жан болды. Неке 6 бала 11 қызды ұзатып, олардың тұрмыс тіршілігін үй жай қылып өткеру ешкімге оңай түспейді. Әрине сол кісілердің сабырлылығы менен, тәрбиелілігі менен сол балдардың барлығын үй жай қылып өсіріп өндірген. Әрқашан о кісілердің аруағына басымды ием. Менің әке шешемнің құрметті де жақсы құда-құдағилары болып, бір-бірі мененен өмір бақи жақсы сыйласып өткен жандар болды. Жаман емес, Аллаға мың қатері шүкір, мінекей менің Оразгүл мен Кенегесімнің де балалары сол Бұрхан ағай мен Пәлшегір апайларға ұқсаған, өнегелі, тәрбиелі, өніп өскен, жақсы үй болып өсіп өніп атыр. Кенегес пен Оразгүлдің де 3 ұл, 1 қызы бар. 4-еуі де үй жай қылып, солардан бірнеше немере сүйіп отыр. Қалған балалары мінекей Қазақстанда, қыздары, балдары өсіп жатыр. Мінекей барлығы менен бір-бірімізді осы жерде көріп, өсіп жүрміз. Аллаға мың қатері шүкір, жақсы. Мінекей сол балдардың арқасында мінекей бүгін үлкен жаңағы ас беріп, Құран оқытылып жатыр. Ата-ананың бақыты осы шығар. Мінекей бүгінгі Бақытбек пенен Райхан ең кішкентай, енді кенже балдары болды, ұябасар баласы. Мінекей солардың несіменен, ұйымдастыруыменен қалған үлкендері жан-жақтан келіп, барлығыңа да қабыл болсын айтам. Пәтима, Қожабек деген шығар, Жеңісбек бар шығар. Бәріңе де мінекей ауылдан жаңағы менің Кенегес пен Оразгүлдің Ахан мененен Гүлсина деген келіні келген екен. Барлығыңа да қабыл болсын айтамын. Енді әйтеуір ас болып 100 жылдық болғаннан кейін барлығыңа бір жағы құтты болсын. Әрқашан осы ата-аналарыңның аруағы сендерді желеп жебесін, дендерің сау болсын, үбірлі шүбірлі болып балалары немере шөбере шөпшек өсе берсін. Әумин апа, айтқаныңыз келсін. Не деген керемет. Бауыржан Момышұлы батырымыз айтады ғой. Ең бірінші бақытым, халық құрметті ағайын, ең бірінші баламау нанды сыйла, нанды еккен жанды сыйла, осы өмірге жеткізген ата-ананы мәңгі сыйла деп. Бүгін міне ата-ананы құрметтеп, құрандарыңыз, оққан құран қабыл болсын ағайын. Бірлі күн асқа жиналған көпшілік қауым, осы бір мезетті пайдаланып, бүгінгі мерекелеріңіз барлықтарыңызға құтты болсын, дендеріңізге саулық, отбастарыңызға амандық тілеймін. Бүгін міне біздің басымызда осынау бір ғимаратта бас қосып, Жүзбаевтар, Бұрхановтар әулеті, оның ұл қыздары, немере шөберелері дастархан жайып, өзінің ата-анасына, ата-әжесіне Құран оқытып жатыр екен. Осы оқытып жатқан Құран қабыл болғай. Енді біз
қасиетті де киелі Керіз ауылында бір көшеде жасап, сол бір қатарда үйдің ортасында үй болмай өскен жандардың бірімін. Енді Бұрхан аға мен Палшекер апамды бағанадан бері айтылып жатыр. Ол кісілердің өмір тарихтары кейінгі қалған ұрпаққа үлгі өнеге. Осы Ұлы Отан соғысына қатынасып, одан кейін үйленіп, үй болып, осыншама ұрпақты жапырағы жайқалып, тамыры тереңге кетіп отырған, міне осының өзі кейінгі ұрпаққа үлгі өнеге, өсиет. Әке көрген оқ жонат, шеше көрген томпішет деген бұл кісілердің ұрпақтары барлығы да өнегелі, өскен, қазіргі бүгінгі таңда барлығы да бір мамандық егесі болып, өз шаңырақтарын ілгері қарай өсіріп отырған азаматтар. Енді менің бір айтайын дегенім, сол кездегі біздің көшеміздегі бір сондай оқымысты, интеллигент, бүгінгі тілмен айтқанда, сондай жандардың бірі еді. Барлығы да бұл кісілерге қызыға қарайтын. 11 бала соқырғанның ішінде өсіп өнді. Сол жерден ұрпақ шашты. Үй болып, жеке-жеке үй болып кетті. Енді осы беріліп отырған Құран қабыл болғай, дендердің сау болсын, мына өсіріп отырған ұл қыздарының қызығын көріңдер, атана ырза болса, барлық нәрсе болады дейді ғой. Және бір рет дендеріңе саулық тілеймін. Құда жолы ас қабыл болғай. Балда келіндеріне рахмет. Рахмет апа, қабыл болсын. Ер кісілерден сөйлейтін кісілер бар ма? Ар жақтағы дастарханнан сөйлемей қалған кісілер жоқ па? Ал құрметті қадірменді ағайын, олай болса, жаңа бір өлеңнің басын бастап оқып жатыр ем. Андасында бір қолымызға қалам алып, құрметті ағайын бір дүниеге көзімізбен көргеннен соң, бұл дүниеде Өмірзақ атамыз айтпақшы, сен сауданы мақтадың, сауда ету қайда деп, мен тауларды мақтадым, таудай болу қайда деп. Бір тұлға бүгін міне құрметті ағайын Бұрхан атамыз бұраунап түскен шығар. Дүние өтер зымырап, дүние құмар зұлымдар, дүние жер көбірақ. Арпа берсең тояр ма, бір ішекті соқырат, адамның көзі тояды, өлгеннен соң көзіне құйылғанда топырақ. Не боп барат адамзат, тойымы жоқ бөріден, болар ма сабыр қанағат, Алла берген шыбынжан әр пендеге аманат. Байлық емес сары алтын, байлық деп біл, денсаулық пен салауат. Әрқашанда міне салауатты ұрпақтың құрметті ағайын Құраны қабыл болсын. Олай болса мен Ерлан досым шақырып, тағы да бір екі терме болсын құрметті ағайын. Одан соң сөйлейтін кісілер дайын болып отырыңыздар. Ереке кел. Ал құрметті ағайын қабыл алыңыздар. Асанғайға атамыз бұл дүние қамшының сабындай десе, бұқар жырау бұл дүние 5 күндік жалған деген ағайын. Олай болса, өмір өткелдері термесен болсын. Кенім. аттай терлеген, жүйрік аттай жұлқынып, тәрбиелеп жемдеген, көңілдеген кең сарай, күнделікті өңдеген, ақыл деген ағын су дәрияша толқып өрлеген, 15 көтеріп бала боп, ақ бөкенде ақ желдеген, 25-ке келгенде болмайды жаның жеңдеген. Ойға келіп 30 жас, өзіңді өз ау жөндеген, 40-та кәмбіл толарсың, ақылды артып теңдеген, 50-де қайтар қажырың, қайрат күшің кемде кем, 60 жас анық белгілі, алдартыңды серлеген, 70-те қадам қысқарып отбасында шерлеген, серікке 80 жарамас,
аурудай анық меңдеген, 90 жас келсе тоғарар көңілдің отын өрлеген. Жаннан біреу жетпесе 100 жасты ешкім көрмеген, өтеді өмір осылай қияда қия белменен, кәрілік дерт қой дауасыз көрдің бе тәуіп емдеген. Арқан кейсе бесікке жамбасың жерге тиеді, қалмайды пәнда өлмеген. Осыны ойлап көпшілік етіңдер тәуба дембедім. Жиналған малдан не пайда, кем қажет кеу бермеген. Әкім болсаң әділ бол, байланыс қыл елменен. Ырайлы жүзің болмаса бақытын қайтар кернеген. Ақын болсаң сөз тарат гүлістандай гүлдеген. Жазған сөзім шырайлы қамқа тондай зерлеген. Ақын ауан айтушың ау, қатесі болса көзім айт, мынада жері кемдеген. Тілек тілеңіз бір Аллаға жазбасқа, екінші тілек тілеңіз бір шұғыл пасық залымның тіліне еріп азбасқа, үшінші тілек тілеңіз үш гүлсіз көйлек кимеске, төртінші ау тілек тілеңіз төрде төсек тартып жатпасқа, бесінші тілек тілеңіз бес уақытты бес намаз, біреуі қаза болмасқа, бес уақытты бес намаз, біреуі қаза қалмасқа. Алтыншы тілек тілеңіз, алтыншы тілек тілеңіз, 60 басты ағорда ардақталған аяулың күндерінде біреуге тегін олжа болмасқа, жетінші тілек тілеңіз, желкілдеген ту келіп, жер қайысқан қол келіп, сонан бір сасып тұрмасқа, сегізінші тілек тілеңіз, сегіз қиыр шар тарап, жер тұлданып тұрмасқа, тоғызыншы тілек тілеңіз, тоғызыншы ау тілек тілеңіз, төреңіз тақтан таймасқа, 90-дағы қарт бабаң топқа жаяу бармасқа. Оныншы тілек тілеңіз, оныншы тілек тілеңіз, оңай сені көтерген, омыртқасы үзілген, аязды күні айналған, бұлтты күні толғанған, тар құрсағын кеңіткен, тас емшегін жебеткен, анаң бір аңырап қалмасқа. 11-ші тілек тілеңіз, омырауы жұпарлы, иісі жұпар аңқыған, дауысы құдай саңғыған, назыменен күйдірген, қылығымен сүйдірген, ардақтап жүрген бекешің ау, жылайдау жесір қалмасқа. Рахмет, қолың талмасын, тамақ қарылмасын. Ал, құрметті ағайын, тағы да сөйлемей қалдым деген кісілер болса. Құрметті ағайындар, мінекей бүгін Құдамыз 100 жыл мерейтойы тойланып жатыр. Мінекей өзінен өрбіп өскен балалары, қыздары еске алып жатыр. Енді ол кісіменен біздер бірге істеспесек те, бірақ көрші тұрып, ол кісілердің жүріс тұрыстарын барлығын көргенбіз, көріп өскенбіз. Баласы Қожабекпенен бірге оқыдық мінекей біздер. Ауылда бүкін Бұрған ағамыз әр 9 майда ауылдың бүкіл ақсақалын шақырып тойлайтұғын сол есімізде осы 9 май күні
үйінде бүкіл ауылды шақырып тойлайтын жеңіс күн. Мінекей сол Бұрхан ағамыздың жолын барлықтарыңызға берсін, жасын берсін сіздерге әрқашан. Ол кісілердің жақсылықтары әрқашан балаларының есінен шықпайды. Балшекер апай екеуі әрқашан сол үйдің қасынан өткенде көріп тұратынбыз. Біздер ол кезде бала болатынбыз, енді жас едік ол кезде. Жас болсақ та білеміз сол кісілерді. Мінекей сол кісіні атап еске алып, мінекей бүгінгі беріп атқан құда жолдарыңыз қабыл болсын әрқашан. Сол кісінің жасын, өмір жолдарын сіздерге берсін Алла. Рахмет. Қолымен бер жақ алып кел деген кісілерге алып барайық. Саламатсыздар ма? Қандайсыздар? Құрметті ағайын туыстар, Бақытбек, Райхан, оқытқан құрандарың қабыл болсын, мұраттарың асыл болсын айналайын. Жаңа Бұрхан жездемді айтып жатыр ғой, дүниеге келгенін, соғысқа барғанын айтып жатыр. Мен ол соғысқа барғанын дүниеге келгенде дүниеде жоқ едім. Мен апамды алғаннан бері танимын. Аллахқа шүкір, мен Бұрхан жездем бір жақсы қасиетін айтып кетейін деп отырмын. Мына Зарапшанда тұрды, Карл Марксқа баратын болса, 11-дегі автобуспен үйге кеп, сәлем беріп, нан жеп, Карл Маркске кетеді. Қайтып жатқан уақытта үйге кеп, нан ауыстеп кетеді. Мен просто Бұрхан жездем қазіргі қайын жұрт десе қашады ғой. Сол үшін шығады көктеп, көгеріп өсіп отқандары. Мына балдарын да қайын жұртты сыйлағасын. Нағашы жұрты апамның деп. Алла разы болсын, берген Құранында садақаларың қабыл болып, мұраттарың асыл болып, сендер әйтеуір тойда, құда жолда кездесеміз ғой. Мына бауырларымызды Астанада болғанмен осындайда кездестіріп жатқан сендерге рахмет, Алла разы болсын. Бәріңе рахмет, Алла разы болсын. Мен Талшекердің сіңілісімін, Қарабазардың немересі. Осылардың нағашысы болам. Танымайтындар. Мен танымаймын деп жүрсем, Дәмел апамды маған келіп сәлем беріп жатыр. Дәмел апа кешіріңіз. Өзім танымай қаппын ғой. Рахмет тәте. Ал сөйлемей қалдым демеңіздер. Құрметті қадірменді ағайын, алғашқыда Мұратбек ағамызға микрофон соңымыз келген. Бірақ мен өзі астың иесімін ғой. Мен баршасына алғысымды айтып, ақырында сөйлейін деді. Шамал тыныштық, құрметті ағайын. Мұратбек аға, тұңғышы үлкен деп жазылып тұр. Құрметті қонақтар, құрметті жақын жоқ менің бауырларым, құдағи, әрқашан осындай менің әкемді сыйлап, құрмет тұтып, бүгін еске алу күніне келгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Мен әкем жөнінде көп кісілер әңгіме айтып жатыр, көргендері, білгендері. Біздің әкеміздің мінезі өте тұйық адам еді, көп сөйлемейді. Бір күн дейді, нағашысы екеуі адасып кетті. Мол алда отырады. Sonra үй таппай ол кезде екі үшеу отырады ғой. Таң ата үйге жақындаған кезде, үйге келдік па деген екен. Сонда жаңа Әбдірауық атаның баласы нағашысы. Ойбырмай Бұрхан жарай. Жол жөнекей, қорықтың деп те айтпадың. Не болды деп те айтпадың. Деген екен. Сол сияқты естелік әңгімелері көп. Оның бәрін бүгін тізіп айта берудің қажеті жоқ. Біздің әкеміз тек қана мынау дүнияда ауызбіршілік, бір-бірімізге деген сыйластық, бір-бірімізді құрмет етуді бізге үйретіп кетті. Сол үшін барлығыңызға рахмет. Бүгін еске алғандарыңызға ішіп жеп отырыңыздар. Ал мен де сөйлейтінем деген кісілер болатын болса, айтыңыздар. Ешкім ренжімесін. Ал құрметті ағайын, қыздар, мынарда келіндері бар ма? Келіп мына табақты алыңыздаршы. Батаға рұқсат қой сіздерден.
Ал, құрметті ағайын, ғылымның қаты, ақынның аты өшпейді ғой. Өмірзақ Қожамұратов атам, емес мағам ат қайғы, шапан қайғы, ас қайтармай, дастархан жиылмайды, үлкендерден бата алмасаңыз, ешбір бақыт бұйырмайды деген екен. Олай болса, үлкендерімізден бір ауыз баталайық, құрметті ағайын. Оқысына қинатып қой. Әуелі Тәңірім оңдасын, әруақтар қолдасын. Құда жолы садақа қабыл болып, көңіл толып, қош болсын. Өткенге салауат берсін, қалғанға иман абырой қанағат берсін. Садақа қабыл болып, осы асқа жиналған кісілерге бастарына байлық, дендеріне саулық, ауыздарына бірлік, өмірлеріне тірлік берсін. Аумин, Аллаху акбар. Рахмет, батаңыз қабыл болсын аға. Ал олай болса, баршамыз кәне тізе бүгіп, құрметті ағайын, Асылбек Найып имамға ретті берсек, барсаңыз қабыл етіңіздер. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الله ربنا ورب العالمين الحمد لله رب العالمين يا رب Алла сенің разылығын оқыған осы Құраннан болған сауапты ең алдымен ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам оқына баштадық. Және де оның отбасына, сахабаларына, дүниеден өткен барша пайғамбарларға, барша әулие, әмбие, барша мұсылмандарға баштадық. Және де осы Құранды оқуға себепкер болған арнайы Жүзбай ұлы Бұрхан, Піржар қызы Палшекердің рухына баштадық. Я Раббым Алла, олардың қабірлерін жайлатып, жәннат башаларын көруге нәсіп ет. Қабір азабынан, тозақ отынан сақтай көр. Осы дүниеде біліп те білмей істеген үлкен әрі кіші күнәлар болса, бүгінгі қасиетті жұма күн Ғафур Рахман сипатымен кешіруге нәсіп ет. Я Раббым Алла, осы оқылған Құран нұрымен қабірлерін нұрландырып, топырақтарын тұраққа еткейсін.
қиямет күні пайғамбарымыздың шапағатында өзінің рахымына ие болып, амал дәптерлерін оң жақтан алуға насіп еткейсін. Я Раббым Тағала, және де Сырат көпірінен найзағайда жылдам әрі жеңіл өтуіне насіп еткейсін. Осы дүниеде олардың артынан қалған ұрпақтарына, туған туыстарына, жақындарына, таныстарына береке бер. Не берсең де қайырмен бер. Екі дүниенің абыройын, екі дүниенің бақытын бер. Олардың бастарына амандық, дендеріне саулық, жүректеріндегі имандарын кәміл ет. Бастарында қиындықтар болып жатса, қиындықтан арылып жеңілдігінді бер. Ауру сырқаулар болып жатса, дерттіңізді қалмайтында өзінің шипаңды бергейсін. Өзінің рахымын алып көрінетін, көрінбейтін бәле жаладан сақтағайсың. Олардың артынан салиқалы, иманды, дұғалары қабыл болатын, біздің еліміздің туын желбірететін, біздің еліміздің атағын шығаратын, ар намысты, саналы ұрпақтар көбеюіне насіп еткейсін. Осы жерде қол жайып отырған адамдардың көкейлерінде жүрген қандай да дұғалар болса, дұғаларын қабылдыққа жаз. Арман мақсаттар болса, сол арман мақсаттарына аман есен жетуіне насіп еткейсін. Я Раббым Тағала, елімізге, жерімізге, халқымызға тыныштық, тауфиқ, хидаят, береке, бірлік бер, сыртын жаудан, ішін даудан сақтағайсың. Я Раббым Тағала, еліміздегі бейбітшілігімізді қиямет күніне болуын насіп еткейсін. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля саййидина Мухаммад ва аля Мухаммад. Раббана заламна анфусана ва ин лам тагфир лана ва тархамна ланакунан минал хасирин би рахматика я архамар рахимин. Қабыл болсын. Қабыл болсын. Ал құрметті ағайын туысқандар, аналар, әкелер, олай болса мына екі-үш дастарханда қалам деген кісілер болса, әңгіме айтып дүкен құрсаңыздар болады екен, құрметті ағайын. Алыстан келген кісілер, бір-бірін көптен бері көрмеген кісілер болатын болса, осы жерге ыңғайластырып, қызметте жүрген кісілер болса, маған айтуы осылай болды. Баршаңыз, құрметті ағайын, жақсы ниетте, тек қана қуанышта кездесейік. Ниет қабыл болсын. Рахмет. Ау, тоқтаңыздар ағайын. Әлі тарқаған жоқ па? Тарқататындар. Әлі бар екен. Шамалы тұра тұрыңыздар, құрметті ағайын. Шамалы. Асықпаңыздар. Мен бәрін тарқатып болды деп отырмын. Кәнеге. Тарқататындарды алып келіңіздер. Шамалы сабыр сақтаңыздар ағайын. Алып келіңіздер тездетіп. Шамалы тұра тұрыңыздар. Қанеке тездетейік. Қоныс мекені әр тасын түртсең тарихтың сырын шертеді. Болашағыңа оң бағыт сілтеп тұрғандай, керілген таулар ауылдың сәні көркеді. Кереге таулы өзіңе қарап түзетіп өстік еңсені. Балалық шақтың балдәурен өткен құт мекен, жадымда жаттап бойтұмар еттім мен сені. Бойтұмар еттім мен сені. Жаныңды баурар ауылдастардың әлемі, қырларда толған қызғалдақ қандай әлемі.